Көбеген қожа қасында қасында Рамазан, Ислам, Жандәулет, Оля. Бүгін біздер Чаки шақыратын боламыз. Чаки атының өзі қорқынышты. Қандай болсын? Ұсталайық қазірсе әзірше. Мынау не тұр? Түрі қандай, қандай? Точно Чаки ма? Ұзын, быңымыш. Сен ба? Жоқ па? Ана ба? Неме? Бізге бұл жолы майшам керек емес. Аға, сіздікі керек шығар. Аға, майшам керек. Керек емес қой. Іске той зачем ты? Так, сосын андай. Ей, достым. Ой, бес. Артама. Бес. Мен светті қорғай тұрайын. Свет қарашы. Светті Өшіп қойды, достар. Бұған шам керек енді. А, достар, бұған Чакиді жақсы да. Оған жерге қоямыз. Мінекей. Екі шам керек бұған. Екі шам ал, біреуін ал. Қасың. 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 Не? Міне, мына жерге біреу. Сосын мынандай бір жерге біреу. Сосын есік жап. А, Рамаз, қайсы есіктің алып отыр? Өзің қара. Онда дос. Майшам қойып. Светті сөндірмейтін. Мә, ұсташы біреу. Әкел. Ұстап тұр. Енді бастаймыз. Маған достар, түрін қараңызшы. Чакині. О, қарап отыр. Чакині. Кәргі. Неме жасайды ғой. Папа, мен сізден, мен сізден. Мен қой кетіп. Достар, аққа ойын қоясың ба? Ё-моё. Достар. Ой, ой. Чаки, Чаки. Жолда осының төбесіне, дәл басына қоятын боламыз. Достар, оттарын көрсетші. Сен не деме? Міне. Пышақ алып келдің ғой. Я, құрсыншы, керек емес. Пышақ алып келдің емес па? Да, керек емес. Болды, осы жерде. Ол кір, пышақ керек емес. Ё-моё, ё-моё, ё-моё. Анасы, ашып қойшы. Да, сүйініп отыр. Ар жаққа өтші ол. Түсінді ме оны? Сүйініп отыр. Ё-моё, осындай кез тез жанатын шамдарды біте қояды ғой магазиндерде. Опа. Естімей, кішкене болса да фонарь жағып қойдық. Аға. Ә, керек сөздерді айтың ал, жеге. Чаки, Чаки. Чаки, келші бізге. Келсем, келмесең де кел. Біздің Жаға үйге кел. Чаки, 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 кел, Чаки, біздің үйге кел. Біздің Чаки, Чаки. Біз сенімен бірге ойнағымыз келеді.